Бүкіл Қазақстанның басы республикалық, одан облыстық, аудандық, ауылдық жерлердегі барлық ұлттық қауіпсіздік комитетінің мүшелері, сот орындаушылары, судьялар, прокурорлар, полициядағы лауазымды тұлғалар солардың аты жөнінің тізімдігін жасау керекпіз. База анықтау керекпіз. Бұл бірінші. Екінші, қанды қаңтар кезінде сол азаматтарды тергеген, азаптаған, үстінен арыз жазған, және одан кейінде, одан бұрында жалпы қазақ белсенділерін қудалауға қатынасқан прокурорлар, ұлттық қауіпсіздік, полицей, тағы басқа құзырлы мекемеден адамдары осылардың тізімдігін жасау керекпіз. Көп жұрт түсінбейді. Америка мен Еуропаның Қазақстанға жасайтын санкциясы, қысымы, немесе қазақ билігінің осы жасап жатқан зұлымдықтарына қатысты батыстан болатын қандай да бір жазалаулар қашан іске асады дейді. Мен сіздерге бұл мәселе туралы өте маңызды бір ақпаратты айтқым келеді. Ол Ресейдегі мынау диктаторлық жүйе, мынау басқыншы имперлік жүйе қашан қалай құлайды, Қазақстанды батыс солай қолға алады. Сіздерге өте маңызды бұның саяси дәлелі Қазақстан орыс пен Қытайдың ортасында отырған, орыс пен Қытайға жалтақтап отырған, орыс пен Қытайдың тапсырмасын орындайтын мемлекет. Оны батыс бірден біліп отыр. Батыстың назарында Қазақстан шын мәндегі тәуелсіз сыртқы саясаты, тәуелсіз ішкі саясаты бар мемлекетке жатпайды. Ол қуыршақ мемлекет, ол вассалды мемлекет, ол формалды түрде тәуелсізбін деп отырған мемлекет. Қанды қаңтар кезінде ол өзінің орыстың губерниясы екендігін анық дәлелдеді. Қанды қаңтар кезінде Тоқаев ОДКБ-ның әскерін шақыртып, қазақтарды қанды қасап қырғынға ұшырату арқылы өзінің Путиннің небәрі бір облысының әкімі сияқты Путин тағайындаған қызметкер екендігін дәлелдеді. Енді бірі, кезінде Америка менен Өзбекстанның қарым-қатынасы өте жақсы болған. Өзбек пен Американың шырынайы қашан аяқтады? Ол Андижанда үлкен қанды қасап қырғын болғанда. Өзбектің диктаторы Каримов сол кезде Андижанда өзінің құқын талап қылған ереуілшілерге оқ жаудырып қанды қасап қырғын жасайды. Нәтижесінде Америка мен Еуропа бірден Каримовты сынайды. Оғанға дейін Америкаға келіп, Американың кәдімгі экономикалық көмегін алып, Орталық Азиядағы Америкамен одақтас болған бірден бір ел болып отырған Өзбекстан сол күні, қолы қанға батқан күні ұшып отырып Путиннің құшағынан бірақ шықты. Нәтижесінде Өзбекстанда диктатураны Путин сақтап қалды. Америкамен арақатынас жақындап келе жатқан Орта Азиядағы бірден бір ел Өзбекстан осылайша демократияға жақындайтын орайдан қағылды. Осы сабақ батыстың есінде әлі тұр. Олардың саясаткерлері Тоқаевқа сен мына демократтарды жазалама, активистерді жазалама деп айтса, оның бірден бетіндегі маскасын жыртып, Путиннің құшағынан бірақ шығатынын біліп отыр. Оны алдыңғы Каримов диктатор дәлелдеп қойды. Ал Қырғызстанның Манас әуежайындағы Американың әскери базасының шегіндірілуде тікеден тіке Путиннің жоспары еді. Ал Оштағы қырғыз-өзбек қақтығысы, қанға малынған, біріне бірі аға бауыр болып кеткен осы ағайынды халықтардың бір-біріне деген қанды кегін ұйымдастырғанда сол Путин болатын. Сөйтіп ең соңында Американы Орта Азиядан қуып шығып, Орта Азияда орыстың айтқанымен жүретін диктатуралық жүйені Путин қайтадан орнатты. Сөйтіп Қырғызда бүгінде орыстың сызған сызғымен жүретін елге айналып шыға келді. Жалпы Орталық Азия саяси әскери тұрғыдан орыстың боданы, ал қаржылық тұрғыдан Қытайдың қақпанын қапқан бағынышты ел. Өзінің өндірісі жоқ, демократиясы жоқ, интеллигент зиялысы әлсіз, бүкіл ұлттың зиялы деп аталатын, бүкіл ұлттың сөзін ұстады дейтін журналистері, қоғам қайраткерлері, діни қайраткерлері, аталмыш саяси белсенді тұлғалардың барлығы дерлік сатып алынған, бопсаланған.
тіпті дін ұстанды дейтін аталмыш тақуалар да сол биліктің сызған сызығымен жүретін, солардың жуындысын ішетін кәдімгі басыбайлы саяси жалдаптар. Ендеше Орта Азияда қашан батыстық демократия орнайды? Ол тек Ресей құлаған кезде ғана. Сондықтан қазір бүкіл Қазақстандағы саяси күштерге барлық саяси амбициясы оянған, саяси мүдде мақсаты бар және демократияны еркіндікті аңсайтын бүкіл азаматтарға айтатынымыз, ол күн жақындап келе жатыр. Әрбір таң атқан сайын бізге демократия бір табан жақындады деп есептей беріңіз. Әр жолы Ресей дрондық шабуылға ұшыраған кезде бізге азаттықтың таңы жақындап келе жатыр деп біліңіз. Ендеше, ертең демократия орнағанда, қазіргі күштік құрылымда жұмыс істеген қанішерлер мен бандиттерді біз қалай жазалаймыз? Қазір біздің қолымызда ешқандай база жоқ, архив жоқ. Ертең олар өздері кетіп бара жатып, бүкіл базаны өшіріп кетеді, интернетті өшіріп кетеді. Олар қашады. Бейне Назарбаев бірлескен араб мемлекеттерінің азаматтығын, Дубайдың азаматтығын алғандай, Тоқаев та әлде қандай бір диктаторлық елден миллиардтаған долларға азаматтықты әлде қашан алып қойды. Ұшақтар дайын, чемодандар дайын, жүктері буылып түйіліп, қоржын қолаңдарын жасап, олар кез келген уақытта қашуға дайын тұр. Ендеше қаша алмай қалған қанішер бандиттерді жазалау бізге қалады. Әрине, Тоқаевты алдырармыз, Назарбаевты және оның әулетін жазалармыз, бірақ аудандық, облыстық, тіпті ауылдық деңгейдегі, республикалық деңгейдегі осы Назарбаев, Тоқаевтың баскесерлері болған қанішер, ұлттық қауіпсіздік, КМБ-нің, тағы басқа сот, прокурордың, полицейдің бастықтарын жазасыз қалдырамыз ба? Ендеше оның барын жазалау үшін бүгіннен бастап база тұрғызу керекпіз. Фото суретін, аты жөндерін, барлық атқарушы, жоғары мәнсаптысы, орынбасарлары, орынбасарының орынбасарлары, соның барлығын біз дәлелдеп, нақтап, әлеуметтік желіде сақтап, фото суретімен дайындау керекпіз. Әрбір құқық қорғау мекемелерінің барлық қызметкерлерінің базаларын, ақпараттарын жазып сақтап отыруға тиіспіз. Ертең олардың барлығы аяқ астынан әртіс болып, аяқ астынан ұлттық белсенді болып шыға келуі мүмкін. Жазадан олар қашып құтылмауы керек. Ендеше бүгіннен бастап дайындала беруге тиіспіз. Кімнің үстінен қай прокурор арыз жазды, қай полицей тұтқындады, қай КМБ оның құпия архивтерін тағайындады, қай судья соттады, кім үтік басты, кім электрошокпен ұрды, кім тепкіледі, осының барлығын жазып, сақтап, дайындап отыруға тиіспіз. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы. Азаттықтың арайлы таңы атқалы жатыр. Тек шамалы ғана уақыт қалды. Қалай Мәскеу тасталқан болады, қалай Мәскеуді украиндер өртейді, қалай Ресейдегі имперлік, мынау диктаторлық, фашистік, басқыншы жүйе құлайды. Қазаққа да, бүкіл Орта Азияға да азаттық солай атады. Аман сау болыңыздар. Құрметпен, Серікжан Біләшұлы.